сайт жасау, платформа жасау, ең бастысы сіз кез келген жерде бұл кәсіппен айналыса аласыз. Өзімнің жеке конструкторларым арқылы жасаймын. Я, бұл мен жеке айналысатындар бар. Осында өзінің жеке конструкторлары арқылы платформа жасап жүрген адамдар, сайт жасап жүрген адамдар. Бірақ оны көпшілікке айтпайды, басқалармен бөлісіп ешкім жоқ. Сіз айына қанша ақша тауып жатырсыз? Көп жағдайда ақша қызық қой негізінде. Айына кем дегенде 500 мың, 1 миллион, 1,5 миллион солай түсіп тұрады. Енді сіздің платформаңыздың артықшылығы неде? Екі сайтқа да разбор жасап кетейікші. Иә, запись экранына жасайын жатқан кезде экранға сол кім жасап жатыр, сол кісінің жеке данылары шығады. Платформаға тіркелген кездегі жеке данылар. Ол кісі даже камераға соткаға түсіріп алған күннің өзінде ертең ол кісі курсты тарата алмайды. Программисті 4 жыл оқымай ақ үйреніп шығуға бола ма? Иә, болады. Бақтаңызға сәлем. Есім Еркен Бекқалиұлы. Каналымызға қош келдіңіз. Егер сіз студент болсаңыз, оқушы болсаңыз, үйде отырған ана болсаңыз, міндетті түрде бүгінгі шығарымды көріңіз. Сіздерге қызық бір керемет саланы таныстырғымыз келеді. Негізінде сала бұл сайт жасау, платформа жасау. Ең бастысы сіз кез келген жерде бұл кәсіппен айналыса аласыз. Қолыңызда компьютер болса болды. Қара жұмыс емес, қара күшті талап етпейтін, тек қана миымен жұмыс жасайтын керемет кәсіптер. Айына өте сұраныс жақсы. Біздің өзіміз мысалға бір айда екі рет осы услуганы аламыз. Сондықтан да бүгінгі шығарымды соңына дейін көрсеңіздер, қандай услуга, айына қанша ақша табуға болады, кімдерге арналған, қанша уақытта үйренуге болады, барлық сұрақтарыңызға жауап алатын боласыздар. Ең бастысы айтайын дегенім, заманымыз өзгеріп кетті ғой енді. Заман жаңа бір технологияларды қажет етеді. Сондықтан да бұрынғы егер сіз қандай да бір табыс тауып жүрген жан болатын болсаңыз, жаңа технологияларды үйреніп, болашағы бар кәсіпке кіруге мен өз басым шақыратын едім. Сол шарымды бастаймыз. Лайк басыңыздар алдын ала. Біз бастаймыз. Құрметті көрермендер, егер де сіз шетелге саяхаттағыңыз келсе, инстаграмыңызды сапалы түрде жүргізгіңіз келсе, және өзіңізбен бірге дамушы орта іздесеңіз, онда сізге керемет мүмкіндік туып тұр. Біз бизнес таңдау арнасымен бірігіп, Түркия еліне бизнес тур ұйымдастырып жатырмыз. Яғни бұл саяхатқа не кіреді? Ең бірінші мастер группа мен бизнес завтрақ, нетворкинг кешкі астар, Түркияның ең керемет жерлерінде саяхат, және саяхатыңызды сапалы контент түсіру арқылы, яғни видео, фотолар, бізбен бірге сіздің контентіңізді жасауға көмектесетін кәсіби режиссер және инфопродюсер Еркебұлан барады. Саяхат Түркияның 5 жұлдызды қонақ үйінде ультра ол инклюзив дәрежесінде өтеді. Бізбен бірге Түркияға жүріңіздер. Орын саны шектеулі, толық ақпарат алу үшін төмендегі номерге хабарласыңыздар. Өзің кейіпкер Саяхат Мырза. Ассалаумағалейкум. Уалейкумассалам. Жақсы. Енді көпке қажет сала, сұранысы өте жақсы, табысы да жақсы, керемет сала ғой енді. Бірақ көрермендерге кішкене ашып түсіндіріп кетсеңіз, өзіңіз кімсіз, немен айналысасыз қазіргі таңда? Бүгін қандай саланы көрсетеміз? Есім Саяхат болады. Өзім сайт жасаумен айналысамын. Сайт жасағанда жеке конструкторларым арқылы жасаймын. Сырттан Тильда, басқа да сыртқы конструкторлар арқылы емес, өзімнің жеке конструкторларым арқылы жасаймын. Және де бұны no coding дейді, ешқандай кодты қолданбаймын. Жылдам уақытта жасаймын. Негізі қанша жыл болды осымен айналысатқаныңызды? Осымен айналысатқаным 2012 жылдан бастап айналысатқаным. 2012. Демек бір 9 жылдай болды ғой. Даже 11 жыл ма? 11 жылдай болды. 11 жыл болды. 11 жылда негізі программистсіз мамандығыңыз? Мамандығым программист, бірақ бұл алған білімім, университеттен алған білім емес, өзім сырттан ізденіп алған білім. Сіздің қазіргі кодсыз сайттарыңыз, болмаса арнай платформаңыз Қазақстанда бар, бірақ үйрететін адамдар жоқ қой, сіз сияқты? Иә, бұл мен жеке айналысатындар бар. Осында өзінің жеке конструкторлары арқылы платформа жасап жүрген адамдар, сайт жасап жүрген адамдар. Бірақ оны көпшілікке айтпайды, басқалармен бөлісіп ешкім жоқ. Қазір кезде ең бірінші болып мен осы көпшілікке өз білімімізді бөлісуіміз керек негізі. Жақсы. Енді мен инфобизнесте жүрген адаммын ғой, инфопродюсермін. Жалпы платформаның не үшін қажет екенін, жалпы қаншалықты бұл қажет екенін және де қаншалықты сұраныс бар екенін білемін. Бірақ өз тарапыңыздан айтыңызшы, айына қанша ақша тауып жатырсыз, клиенттер кімдер, сұраныс қаншалықты бар? Мен қазір кезде ең қатты сұранысқа ие екі сайттың түрін жасап жатырмын. Біріншісі курс жүргізуге арналған платформа. Ол инфопродюсерлерге,
және де курс жүргізетін адамдарға, инфобизнесмендерге, эксперттерге керек. Одан кейін интернет-магазин жасаймын, платформа жасап отырмын және де сондай адамдарға интернет-магазин жасаумен айналысып отырмын. Құрметті көрермендер, платформа деген түсіндіре кетсек, негізінде өзіңіз білесіз ғой, қазір Қазақстанда курс оқытатындар өте көп. Бұл бұны не үшін сіздерге көрсетіп жатырық деп сұрасаңыздар, жалпы бүгінгі шығарылым не үшін десеңіздер, негізінде Қазақстанда курстар өте көп болғанымен, да нақты осы саланы білетін адамдар өте аз. Және де бұған сұраныс өте жақсы. Мысалға біз үнемі курстар, жаңа потоктар жасаған кезде үнемі қиналып қаламыз. То есть кімге сабақтарды түсіргіземіз, қайда сақтаймыз, қалай көрсетеміз. Көпсі Telegram-ға жинап сабақ өтеді, WhatsApp-қа сабақ өтеді. Бірақ негізі ең дұрысы бұл платформа арқылы адамдар дайын сабаққа кіріп, ешкім бір-біріне жібере алмайтындай, ешкім сақтай алмайтындай жасаған өте дұрыс. Сондықтан да бүгінгі шығарымды міндетті түрде көру керек сіздерге. Араларыңызда программистке қызығатындар болса, жалпы осы инфобизнес заманымыз өзгерген уақытта табыс тапқысы келетін жандар болатын болса, міндетті түрде көріңіздер. Қазір сіздерге платформаға бір шолу жасап өтейік, содан кейін барып енді бизнес таңдау арнасы болғаннан кейін көп жағдайда ақша қызық қой негізінде болар ғой. Мысалы айына қанша ақша табамыз деген сияқты нәрселер ғой. Айына қазір кезде мен кем деген кезде ешқандай рекламасыз, қазір кезде реклама жасамаймын, инстаграм жүргізбеймін, соның өзінде маған қазір айына кем дегенде 500 мың, 1 миллион, 1,5 миллион солай түсіп тұрады. 500 мың, 1,5 миллион арасында нетіп тұрады. Ең көп деген кезде 2 миллион сондайға дейін барған, 2,5 мың. Негізі басында сізден OLX-тан бірдеңе салып дедіңіз? Иә, бастапқыда OLX-қа салдым, сосын кейін Google-да, өзі Google-да қазір менікі, мысалы мына жерде көрсетсем, онлайн курс жүргізуге арналған платформа деп іздеген кезде менің сайтым ең бірінші тұр. Қазір кезде smartbiz.kz. Бұл дегеніміз, мен өзім 2019 жылдан бері платформамен айналысатырмын. Бұған дейін мен 2012-ден бастап сайттар жасадым, продающий сайттар, интернет-магазиндер. 2019-дан бастап нақты осы платформа мен интернет-магазинді ғана қалдырып, солармен айналысатырмын. Ең бірінші Қазақстанда осы айналыса бастаған мен қазақ тілді платформалар жасау. Сабақтарға арналған платформа жасадыңыз. Жақсы. Енді сіздің платформаңыздың артықшылығы неде? Екі сайтқа да разбор жасап кетейікші, содан кейін барып. Иә, мен платформамның айырмашылығы, мына мен клиентімнің платформасы, клиентіме жасап берген. Біріншіден, платформада ешқандай шектеулер болмайды. Адам санына және де қанша курс салады, өзі біледі. Мына жерде көріп тұрғаныңыздай, бір емес, әртүрлі пәндерден курстарды салып тастаған бұл кісі. 9-12 тұр. Иә, одан да көп, екінші бетте де бар ары қарай. Вот. Мысалы, қазір кезде Get Course деген сияқты басқа да тағысын тағы платформалар бар ғой. Ол жерде ай сайын төлейді. Және де ол жердегі платформа сол кім алды, сол адамдық емес, просто арендасын төлеп отырады. Арендасын төлемесе ішінде курстарды ала алмай қалады. Вот. Ал бұл платформа толық мен жасап беремін ғой клиентіне, сол адамдық болады. Хостинг, домен бәрі сол адамдық болады. Сол адам хостингді, доменді орналасады. Және де бұл платформаның защитасы бар. Мысалы, мынандай бар ғой, курсты бірігіп сатып алу деген. Ондай бұл жерде жүрмейді, өйткені бірігіп сатып алатын болса, бұл жерде IP адресқа привязка жасап қойып отыр. Бір IP адрестан немесе екі IP адресқа кіретін қылдырып қойып отыр. Одан асып кетсе, платформа автоматты түрде ол кісіні бұғаттайтын болады. Бір адам сатып алса, тек бір адам ғана оқи алады ғой. Бір адам сатып алса платформаны, курсты бір адам ғана өте алады, иә. Сол жағынан қайда. Сосын запись экраны жасалмайды, сабақтар скачать етілмейді. Иә, запись экраны жасайын жатқан кезде экранға сол кім жасап жатыр, сол кісінің жеке данылары шығады. Платформаға тіркелген кездегі жеке данылар. Ол кісі даже камераға соткаға түсіріп алған күннің өзінде ертең ол кісі курсты тарата алмайды. Өйткені жеке данылар бүкіл жерде каждый 5 секунд сайын, 15 секунд сайын шығып тұратын болады. Енді инфопродюсерлерге, жалпы инфобизнесмендерге, эксперттерге өте ыңғайлы платформа. Сол жағынан жақсы екен. Негізінде осы күнге дейін сізге прям есіңізде бар ма бір мықты бір түскенде жақсы ақша түскен заказдан, бір заказдан? Иә, менде мысалы мен дайын проекттер жасаумен айналысамын еще. Мысалы, оны да мен кодсыз жасаймын, ешқандай код қолданбаймын. Мысалы, электронды менюді сканируп тұрған кезде меню, цифровой меню ашылатын қылдырып қойған. Мысалы, біреу кафеге кірді, QR-кодты сканер тұрды, телефонда меню ашылады, иә? Вот, сондай проект жасаған болатынмын, оны мен 650 мың теңгеге саттым оны. Өте арзан, негізі нарықта ондай платформалар, ондай сайттар жасау, дәл сондай сайт жасау 3 миллионнан кем емес. Біз оны сұрастырдық, неттік, және де оны 6 ай күтеді ондай проекттер жасау үшін.
Мен осындай платформаларды, нелерді кодсыз жасағандықтан, жаңда өзімнің жеке конструкторларым арқылы жасағандықтан жылдам жасаймын. И бағасы да қаттымбат емес. 600 мың теңге. Бір заказдан 600 мың теңге аласың. Менің готов проекттің платформаңқы, мысалы, мына платформаның бағасы 160 мың теңге. Мысалы, бір кісі платформа алса, 160 мың теңге ғана төлейді, ай сайын ешкім ештеңе төлемейді. Болды, сол кісінікі болады. Бір рет қана. Иә, бір ақ рет төлейді. Жылына бір рет өзінің хостингісіне 10 мың теңге төлеп отырады. Хостинг пен доменға. Жақсы, 160 мың теңге төлейді. Сосын барып, өзінің сабақтарын толыққанды сала берсе болады. Жақсы, екіншісі кодпен. Негізінде көпшілігінің проблемасы соғы сайт жасаған кезде кодты теру керек болады. Енді көбісіне қиын негізінде. Мысалы, мен өз басым мен білмеймін басым жетеді деген ойдан аулақпын, өйткені оның әрқайсысын кодын теру керек, сандарын теру керек, сосын барып текстарын рет-ретімен шығуы, оның бәрі қиын ғой. Енді сіздікінде ешқандай код қолданбай, тек қана көшіріп алып жасай береді сайтты. Көшіріп алған кезде мынандай нәрсе. Бұл жерде мына конструкторлар жасау үшін көп уақыт кетірмейді. Мен дайын шаблондарым бар. Өзі кезінде басында істеген кезде әрине кішкене көбірек уақыт кетті. Бұларды қалай жасау бәрін үйреніп алғанға. Өйткені мен бір жерден курс алып үйреніп алған жоқпын ғой. Ол кезде, ну, қазірдің өзінде Ресейде де ешқай жақта бұндай нәрсеге, навыққа үйрететін нелер жоқ. Компаниялар жоқ, адамдар жоқ. И мен өзім үйренгендіктен көп уақытым кетті үйренген. Қазір кезде жасап отқан кезде мен дайын шаблондар бар. Сол шаблондар арқылы жасай саламын. Примерно бір күн ішінде бір платформа жасауға болады. Негізі былай отырып жасаса нақты ештеңе алаңдамай 2 сағат 3 сағаттың ішінде жасап тастауға болады. Платформаны да сайтта да, иә, мынандай интернет магазинді де. Интернет магазинде бұл деген кезге мысалы барқолкіде болсын, өзінің жеке магазині бар адам болсын, немесе тек қана инстаграмда ғана сататын адамдар болсын, барлығы магазин ашылады. Бұл кәдімгі каспи приложение сияқты ғой, негізінде. Бұл жеке интернет магазин. Мысалы қазір кезде инстаграмға адам кіреді, актуальный товар, қандай товар бар екенін мысалы білмейді да, суреттері тұр, иә, ол товар наличие жоқ болуы мүмкін, иә. Ал оны жіберу үшін кейбіреулер каталог жіберіп жатады, міне осылар актуальный деп. Біз сондай адамдарға интернет магазин жасаймыз. Интернет магазинде мысалы товар біткен кезде өзі ол товар жойылып кететін қылдырып қоюға болады, және де сол жерден уже заказ беретін қылдырып қоюға болады. Осы интернет магазин арқылы. Бұл жерге қазақ тілінде болса болады, орыс тілінде болса болады. Одан кейін администратордың кабинеті бар, қанша товар өтті, кім заказ берді, барлығын көріп отыра алады. Есеп, есеп, аналитика бәрі шығып отырады, иә. Мысалы жаңағы тильдада жасалған тильда конструкторы арқылы жасалған интернет магазиндерде бұндай администратордың кабинеті жоқ, бұндай функционал оларда болмайды. Бірақ та ол жерде осындай интернет магазин жасау үшін ұзақ уақыт кетеді. Мынау интернет магазинді мысалы 2-3 сағаттың ішінде жасауға болады. Ең көп уақыт кететін товарларды салу. Абылай товарларды қалай салады? Просто Excel-ге енгізе ма? Администратордың кабинетіне кіреді. Бірінші категорияларды қосады, қандай категория, одан кейін товарларды қосады. Товарлар бітіп жатқанын ол қайдан біледі? Өз енгізе ма, или қалай? Товарларды мысалы сол интернет магазин арқылы заказ береді ғой, доставкасы мен самому өгізген. Сол кезде өзі азая береді. Иә, товарды салған кезде интернет магазин мысалы менде 20 штугы бар деп жазып қойған. Сол 20 штугы біткен кезде ол товар нет наличие деген жазылып шығады. Окей. Бұл жерде не бар ма? Төлей ала ма адамдар? Иә, төлейтін қазақстандық платежный система қойып қойған. Каспийден бірден төлей салуға болады, товардың ақшасын. Карточкар. Ондай магазиндер сізге көп түсе ма заказ? Басында нақты осыған фокус қойған кезде көп түсетін. Қазір кезде мен фокусты мына платформаға қойып отырмын. Өйткені қазір сұраныс, өзіңіз айтасыз ғой, курс өтетіндерден курс жүргізетіндер көбейіп кетті деп. И сұраныс бұған үлкен болғандықтан мен акцентті осыған қойып отырмын. Ну, мынаны мүлдем реклама жасап жатқан жоқпын. Бұған мысалы таныстар, нелер хабарласады, сол кісілерге жасап беремін. Сіз енді айына шамамен 1 миллион таптық дейші, средний. Нақты қайсынан заказ көбірек түсіп сізге? Платформадан қазір кезде көбірек заказ түсіп отыр. Платформадан, иә? Иә. Өйткені қазақ тілде платформа жасайтын және де жеке платформа жасайтын бір 2-3 компания ғана бар Қазақстанда. Ол басқа конкуренттер жоқ бұл жақта. Негізі программистер Қазақстанда көп қой. Көп болғанда қалай, оқығандар көп та. Бірақ енді айналысып жатқандар аз деп айтуға болатын шығар. Жалпы программисті 4 жыл оқымай ақ үйреніп шығуға бола ма негізінде сіз арқылы?
Иә, болады. Бір аптаның ішінде үйретуге болады мына мен істеп жатқандарға. Мынау no coding дейді, ол дегеніміз, жаңағы айтқандай, кодсыз жасайды ғой. Сол себепті бір аптаның ішінде үйренуге болады. Бұл қазір актуально болады, осы жақын арада уже актуально болып отыр. Өйткені кодпен жасау өте ұзақ, және үйренудің өзі ұзақ кетеді, 1 жыл, 2 жыл кетеді үйрену үшін. Және де клиенттер жылдам жасағанды қалайды да. 1 жыл, 1 жыл күтіп отпайды олар бір проект жасап беру үшін. Олар жылдам және де қымбат емес болса деген қазір нарықтың талабы ғой. Сондай талап болғандықтан, сондай нарықтың сұраныс болғандықтан біз осындайға көшіп отырмыз. И сұраныс үлкен. А сайтты көрсете аласыз ба бағанағы сайтты? Және де мен осы жақында конструктор сатып алдым өзім. Продающий сайт жасайтын бұл жерде енді. Одностраничный сайттар жасауға болады. Бұл Тильдадан не айырмашылығы болады? Тильдадан айырмашылығы ай сайын ешкім ештеңе төлемейді. Одан кейін экспорт жасап алуға болады. Экспорт жасап бірден өзінің хостингіне салып қоюға болады. Мысалы клиенттің хостингісіне. Ал егер мысалы неде бизнес аккаунт алу керек қой Тильдада. Және де ай сайын төлеп отыру керек. Жылына бір рет ай сайын төлеп отыру керек ол жерде. Төлемесеңіз сіздің определенный бір функцияларыңыз істемей қалады сайттағы. Ал бұл жерде ондай емес. Сіз аласыз да осы жерде сайтты жасайсыз. Сайт жасаудың өзі бұл жерде өте жеңіл. Мінекей мысалы мына сайтты мен осы конструкторда жасадым. Материалдан бәрі дайын болса, осы конструктор арқылы мен осындай сайтты бір 2-3 сағатта жасап тастауға болады. Готовый шаблондар әкеліп тастап, олар суреттерін өзгерте алады. Қиналмайды ғой, негізінде аяқтан алады да, примерно өзіне ұнағанды алып жасай береді. Иә, мына жерде мысалы заголовки дейді. Мысалы менюларды қоя алады. Заголовки деген мына жерде мысалы мынаны алып, ошаққа қарай тастай салады. И мінекей осында келді көрдіңіз бе? Ең алғашқы бет. И бұның текстін өзгерте алады, шрифті өзгерте алады. Сайтты сайын қанша уақытта жасайды сонда? 3 сағатта ма? Иә, материалдардың бәрі дайын болса, 1 сайтта 3 сағатта жасап тастауға болады. А бір сайттың құны қанша негізі қазір? 1 сағат, бір сайттың құны негізі минимум 120 мың ғой. 120 мың. Мен кеше ғана Тильда жасаттым. Бізде 45 мың теңгеге шықты ғой. Тильда просто Тильда бар ғой. Соның өзі енді сұраныс өте жақсы негізінде. Біз енді мен өзім білмеймін бір 3 аптада кемінде бір 2 рет жасататын жарым сайтты. Өйткені инфобизнесте жүргендерге вебинар өтеміз, біз тегін сабақтар, платный сабақтар болады, марафондар болады, оның бәріне сайт жасатып отыру керек болады. Новыйдан сайт жасайсың, новыйдан жасайсың. Оның бәрі ақша. Ал ақшаны кім біледі, соған қалтасына кететін нәрсе ғой негізінде. Сондықтан да сол. Ал енді сізден нақты мысалға үйренем, осы жігіттен бірдеңке алып білім аламын дейтін адамдар болатын болса, нақты ненен көрсетіп бере аласыз, не үйретіп бере аласыз? Мен ол кісілерге осындай платформа жасауды үйретемін. Одан кейін осындай интернет магазин жасауды үйретемін. Және де мына конструкторды беремін, осы конструктор арқылы өзіне жылдам уақытта өзіне немесе клиенттеріне сайт жасай алады осы жерден. Сосын кейін сопровождение болады. Мысалы көмегін беріп қолса, сұрақтар болса мысалы. И бұның бәрін мен қысқа уақыттың ішінде, бір аптаның ішінде үйрете аламын. Мына интернет магазин жасауды, платформа жасауды және де мына конструктор арқылы сайт жасауды. Бұл мен ерекшелігім, мысалы басқаларда бар ғой, интернетте үйрететін, Тильда арқылы, басқа конструктор арқылы жасап үйрететіндер. Менікі мен өзіме де привязка жасап қоймаймын, байлап қоймаймын адамдарды, маған тәуелді қылдырып, немесе басқа конструкторларға тәуелді қылдырып қоймаймын. Ол кісілер өздері қалаған уақытында кіріп, қанша сайт жасағысы келеді, өздері біледі, ол жағынан шектеу болмайды. Маған тәуелді болмайды, ай сайын ешкімге ештеңе төлемейді үшін. Олар енді барлығын үйреніп алғаннан кейін клиенттерді қайдан табады? Клиенттерді OLX арқылы табуға болады. Одан кейін мысалы бутиктар арқылы, бутиктарға барып предлагать етуге болады интернетке. Мысалы мынандай боль бар да, мен өзім сондайды часто нетемін. Мысалы бутиктардан аралап жүрген кезде, магазиндерді, торговый центрдің ішінде жүрген кезде, қазір жабықпыз деген жазып тұрады, бір жарты сағаттан кейін ашыламыз деген сияқты. Мен уже сол магазинге барып тұрып жарты сағат күтпеймін, кетіп қаламын. Ана жерде мысалы интернет магазин тұрса, мен интернет магазиніне кіріп актуальный товарларын көріп, сол жерден тапсырыс беріп уже нетуге болушы еді уже. И солай сондай адамдарға ұсынуға болады. Сосын инстаграм арқылы таргет жасап интернет магазин жасаймын деп. Интернет магазиннің құны минимальный құны 120 мың теңге. Одна страничканы енді үйреніп жатқандар жаңағы сіз айтқандай 30 мыңға да жасайды, 45 мыңға да жасайды, кейбіреулер 500 мыңға жасайтындар бар. Ал платформаларды
Мен өзім 160 мың теңгеге жасаймын платформаны. Иә. Солармен табыса болады. Олар да Instagram'a sab reklama jersi olad, ekspertlerge şıksa bolad, prodüserlerge şıksa bolad. Aslında info prodüserler, mesela biz siyahtı adamlarda stavap olarmen jaksa söylese alsanızlar, негізінде аптасына 2-3 заказдан біз беріп отыра аламыз. Бұл біріншіден. Екіншіден, айтайын дегенім, мен жақында ғана осы TikTok'tan бір нені көріп қалдым да, Атакентте орналасқан екен. Бірақ киімдер өте әдемі, сапалы, күшті маған ұнады. Бірақ мен заказ берейін десем, WhatsApp'қа шығу керек болды. Сосын WhatsApp'қа мен оны түсіндірдім, короче, ақшалы бар керек, мынандай. Сосын ол менің размерін сұрады, ананы сұрады. Короче, бір сағатта сөйлесіп, ету алмай қалдым, короче, ананы. Үйткені түсіндіре алмай қойдым, ана қиналып кеттім ше. Менің размерім ол біресе складты қарап келейін дейді, анау дейді. Негізі кәсіпкерлерге де айтатын едім. Заманын соған келатыр ғой, сондықтан да пальмам ертема кешпе бұл соған келеді. Сондықтан да қазіргі сәттен бастап өзінің магазинін, өзінің кафен, ресторанын, не қандай бір кәсібін болса, тіпті на мебельмен айналысыңыз, білмеймін. Кез келген нәрсені магазин қылып ашып, соған енгізсеңіздер товарларыңызды, клиенттеріңізді жоғалтпайтын боласыздар. Және де клиенттерге барынша оңай. Бизнес дегеніміз боль удовольствие. Мысалға, боль біреу шалбар іздеп жүр, удовольствие тез-тез алды да кетті мысалға. Ал сіз оны қиындатқан сайын, сіз клиентіңізден ажырай бастайсыз. Сондықтан да магазин ашуға кеңес беремін. Эксперттерге курстар сататындар, ана инфо-цыгандар, осылар бәле болды деп жүрген адамдарға айтарымыз. Ақша тауып жатыр, нарықта осы арқылы көп адамдар ақша тауып жатыр. Және де сіздер де үйреніп алып, сол ақшаны сіздер де таба аласыздар. Сондықтан да біреу жамандай бергеннен гөрі, лучше сол саланы үйреніп алып, сіз де соған табыс табуға не істесеңіздер жақсы болар еді, деді біздің кеңесіміз. Тағы да айтылмаған нәрсе қалды ма? Айтылмаған нәрсе, бұл курс мысалы мен бұл жерде екі адамдарға, екі түрлі адамдарға ұсыныс. Біріншісі, өзіне керек болса, мысалы да платформа керек, немесе жаңа интернет магазин керек деп жүрген адамдар болса, вот сол адамдарға жақсы болсыңыз, өздері үйреніп, өздері жасай алады, немесе менен тапсырыс бере алады. Екіншісі, дополнительно бір табыс көзін жасау керек еді дегендер бар ғой, мысалы үйде отырған ата-аналар, қосымша бір кәсіп жасағысы келіп жүрген адамдар, вот соларға жақсы бұл. Мысалы мен өзім осы салада айналысып жүргеніме жаңағы айтқандай 11 жыл болды. 11 жылдан мен бұл саламен стабильно айналысып келатырмын. Және де басқа да бір проекттермен айналысып көрген кездер болды. Ол проекттер жүрмей қалған кездер болды. Сол кезде осы істеп жатқан ісім маған жақсы көмектесетін, подушка безопасности дейтін. Бұл жерде стабильно жаңағыдай бастапқыда рекламасын жасап, жаңағыдай таныстарына ұсынып, сөйтіп жасасаңыз, уже из уст в уста кетеді жаңағыдай. Сарафан радио дейміз ғой. Сарафан реклама. Вот солайынан по рекомендации көп клиенттер келді маған, мысалы қазіргі кезде. Вот. Жақсы. Ну, кімдерге керек емес деп айтқым келеді, тоже керек емес адамдар да бар. Мысалы, мынандай на эмоция решение қабылдайтын адамдарға керек емес. Мысалы, қазір на эмоциях решение қабылдамай, егер де бұл сізге керек деп ойласаңыз, сол кезде ғана қолымнан келеді дейтін адамдар ғана болатын болса. Бұл жерде кез келген адамды үйрете аламын мен платформа жасап. Тек жаңағыдай электронный почта не екенін білсе болды да. Электронный почта деген не екенін білмейтін адамдар да бар екен бізде әлінге шейін. Соны білсе, орташа алатын адам болса болды, сол адамдардың барлығын мен үйрете аламын. Кішкене компьютер түсінсеңіз болды, иә? Сіз айтса болады ша. Хотя бы қосып өшіріп, әйтеуір анда вообще ештеңені түсінбейтін, өмір жолап көрмеген адамдар болатын болса, кішкене қиындау болуы мүмкін. Сондықтан да на эмоциях шешім қабылдамаңыздар. Бұл енді шынымен де. Жақсы, менеджер номерін қалдыра аламыз. Курстың бағасы туралы толық ақпаратты. Менеджеріміз сіздің өзіңіз номерін. Иә, жеке мен өз номерімді қалдырамын. Жеке өзінің номерін қалдырдық. Хабарласыңыздар. Сіздерге бағасын да айтатын болады, не үйретілетінін де айтады. Қысқасы, толық ақпаратты сол жақтан ала аласыздар. Енді бизнес таңдау арнасы бизнестерді біз ұсынуға, көрсетуге әрдайым дайынбыз. Және де ең басы сұранысқа ие, табыс табуға болатын кәсіптерді көрсетеміз. Сондықтан да солардың біреуі, бірегей деп айтуға болады. Ең басы программист 4 жыл оқымай-ақ, менен білем, мысалы программистке айына бір бәленбай миллион адамдар келіп оқитын шығар соған. Сондықтан да сол кісілерге де айтарымыз, егер де шынынай қаласаңыздар, бастапқы кезде 4 жыл оқымай, бір 2-3 аптада үйреніп алып, ақырында бастап көрсеңіз болады. Содан кейін барып, уже қатты оқығыңыз келсе, оқып, ары қарай дамуға рұқсат деп айтуға болады. Енді ең бастысы, ең қымбаты уақыт қой, сондықтан 4 жыл енді кішкене обалдау енді. Сондықтан да бастап көріңіздер, бірден табыс тауып кетуге тілектеспіз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, әрбір қазақ байды, бақуатты болу керек.
рахмет.